Бір жылда қанша сериал түсіресіз? Мен бір немесе екі сериал түсірем. 5-6 миллион деген не ол, Динара? Сериал үшін. А сіз қалай сонда, кредит аласыз ба? Арасында кредит те аласын. Қарыз аласыз ба? Қарыз аласын. Айтып тұрмын ғой, соңында қайыршы боласын. Дариға бадық қанша тұрады? Олар мен істейсің, төбелесесің ба? Қазір сізде қадар көлік? Қазір менде 900-ка, ескі 900-ка, жаңа емес. Представляете, мен даже ойланбай, уайымдамай, Луи Виттон сумка аламайды екем деп. Мен түсіріп отырмын, ойлап отырмын, бұндан қалай монтаждаймын деп. Құдай-ау. Енді біз 60-қа келгенше жүрмей шығамыз сөйтіп конкурстарға. Мен осындай продюсер едім. Магазинде тұрған сатушы, ғафу етіңіз деп сөйлесіп тұр. Өмірде ғафу етіңіз демепті да ол. Құрып көтші дейді ғой ол. Алсаң ал, алмасаң кетар дейтін. Өмірке парви ее деді. Баянды сақынасыз ба? Маса, не деген сұрақ. Өте неожиданный сұрақ десем. Гүлнұр, мен сізді 2001-2002 жылдан білемін. Біз екеуміз «Южная столица» деген телеарнада жұмыс істедік. Сіз журналистсіз. Иә. Бірақ соңғы 10 жылда сіз кинода жүрсіз. Журналистика қалды. Неге киноны таңдадыңыз? Мен кинон емес, кино мен таңдады десем. Өйткені, мен ұлғи айтам ғой, біз жалпы біздің мынау поколение, сіздің тілді айтқан кезде, біз солай бір жабай өстік та, өзіміз үйрендік, бізге ешқандай факультеттер болған жоқ үйрететінді. Сол замандарда аутсор компаниялар дүниеге келіп бастады. Сол кезде соның іргетасын қалаушылардың бірі болдық деп айталам. Ол кезде музыкалық бағдарламалар түсіріле бастады, одан кейін сериалдар түсіру қолға алына бастады. Сол кезде кәдімгі көзсіз батыр болып, алдымызда не күтіп тұрған білмейміз, оның қалай түсірілу керек екен білмейміз, бірақ сол салаға кіріп кеттік. Жалпы бұны мен дәл сол кезде мен журналистикадан кеттім деп есептеген жоқпын. Өйткені телевидениемен байланысты болды ғой барлығы да. Сенің түсірген сериалың да, жасаған музыкалық жобаң да барлығы телеарналардан көрсетілетін болғаннан кейін журналистиканың ішінде жүрген сияқты жүре бересің. Бұл да бір журналистика, Динара. Мен түбегейлі кеткен жоқпын. Мен журналистикадан, кәдімгі ресми жаңалықтар, аналитика жасайтын журналистикадан кеткенмен мен жазу тоқтатқан жоқпын ғой. Мен өзім сценаристпін, бүкіл сериалдардың сценарийін өзім жазам. Сондықтан да мен сол сериалдардың өзін журналистік көзқараспен қараймын. Бірінші кезекте. Барынша шынайы жасауға тырысам. Өмірде болу мүмкін ба? Осындай кейіпкерлер болу мүмкін ба? Деген сияқты. Қиялға жайып, ертегі дегенге жоқпын. Сондықтан да ол көрермендерге өте жақын болады. Журналистиканың бұл жерде көп пайдасы тиеді маған әлі күнге дейін. Ал журналистикада... Қандай пайдасы? Өйткен сен білесің адамдарға не керек екен. Мысалы, мен ылғи айтам ғой, біріншіден аналитика жасайсыз. Аналитика жасайсың, иә. Одан кейін қоғамда болып жатқан көңіл күй дейді ғой жаңағы, настроение вообще, соны білесің. Пульсті ұстайсыз. Пульсті ұстайсың, мынау адамға не керек, бұл адамдарға дәл қазір, бұл адамдарды жылату керек па, күлдірту керек па, соны біліп отырасың. Сондықтан да баяғы сол журналистикада жүрген кезде екеуміз өткен үлкен мектеп, қазан ошағы, күлі бәрін көрдік қой. Соны кәдімгідей әлі күнге дейін 20 жылдан астам уақыт өтсе де мен оны күнделікті пайдаланамын өзім үшін. Мен әлеуметтік желіде Инстаграм парақшамды жүргізген кездің өзінде мен журналист ретінде жүргіземін оны. Мен сол арқылы біліп отырам, халықтың көңіл күйін біліп отырам, халыққа не керек екен, халыққа ненің ұнап, ненің ұнамай жатқанын. Соның барлығы сол баяғыдан қалыптасқан нәрсенің арқасы, соның пайдасы. Сондықтан мен айтамын ғой, іргетас керек, аспаннан ешкім салбырап түспейді. Құдай берген талантың болса да ештеңе істемей өтіп кетуі мүмкін өмірден. Маған көп жас сценаристер, режиссерлар келеді, Нью-Йорк фильм, Академейшн деген. И отырады айтады ғой, мен осындай адам, осындай түсір аламын деп. Соны жәймен деп бастасаң, мына жақта жүрді енді. Ал сіз оқыған жоқсыз ғой оған? Оқыған жоқпыз. Неге бармайсыз? Нью-Йорк фильм академиясыға. Сол тіл білмеймін ғой мен. Маған жалпы енді мынау
Жақсы. Өзім елуге жақындап елуге жақындап қалғаннан кейін өз вообще тақпақ жаттай алмай қалады екенсің, не то что тілі. Жүргеновке можно шабытқа. Жүргеновке шабыт. Мен оларға оқытсам болады негізі, Динара. Оқушы емес. Сіз бәрін практикада да. Практикада. Айтып отырмын ғой, біз Shine Production деген компания болды да, Баян Есентаева, Алагузова дейік, менің құрбым. Сол кезде біздер пионер болдық қой соны. Не істерімізді білмейтінбіз, осылай басымызбен кіріп кетіп, әйтеуір соны бірдеме ғып жасап шығарып жүрдік қой. Солай үйрендік шындығын айтқан кезде. Ғашық жүрек... Бірақ новичкам везет дейді ғой. Новичкам везет, вот сол. Сонда еще касса жинадыр ғой. Касса жинап. Сол кезде «Ғашық жүрек» деген фильмді түсіріп жатырмыз. Асқар Ұзабаевтың бірінші фильмі, Баянның бірінші продюсерлік фильмі. Мен оған дейін түк білмеймін, кино түспеген, білмеймін. Сіз исполнительный продюсер. Мен исполнительный продюсермін. Сол кездегі батырлықты айтамын да. Анау Асқар кейін өзі мойындайды да. Мен түсіріп отырмын, ойлап отырмын дейді. Бұны бәрін қалай монтаждаймын деп. Понимаешь, сондай немен түсіргенбіз да. Содан кейін ана актерлар келмей қалса, өзіміз түсе сап, мен сол жерде жаңағы балалар үйінің директорының рөлінде мен ойнағам да, өзім қазір қарасам ұялам, қалай мен ойнадым соны деп. Сонда дым қорықпаймыз, мен өзімді өте талантты актриса сезініп соны ойнап тұрмын. Мақсат болды, мақсат болды. Иә, мен даже мынандай жағдай болған, сол кезде біз киноның техникасын түсінбейміз ғой. Содан маған айтты, сен күшті бір локация тап, спа керек деп. Сол жерде бір сцена бар, екі продюсерім массаж жасап жататын. Содан Риксис жаңадан ашылған, сонда дым ұят жоқ, сомнение жоқ қой. Риксисқа бар, өзі түріктердің управлениясында. Сон кіріп барып, сөйлесіп отырмын ғой. Ана кісі маған қарай береді, қарай береді, ойлап қоямын, мынау неге маған қарай береді. Ужас киініп алыппын өзімше. Трико, футболка, съемканда жүрміз ғой, әбір жік кеткеміз, маникюр жоқ, дым жоқ, макияж жоқ, басында кепка. Мен бір тура, білмеймін мен анау, қара жұмыс істеп жүрген адам сияқтымын да, бірақ ана кісіге түсіндіріп айтқанда, айтып атырмын, бұл ең күшті кино болады Қазақстанда, бұрын соңды түсірілмеген, сіз білесіз ба деп. Содан ана кісі маған қарап отыр, қарап отыр. Сенді ма? Соның кейін, енді переводчик арқылы мен айтып отырмын, бір кезде түсініп қойдым, мен түрімен етіп отқан. Сосын ана переводчик қызға айтып отырмын да, ей, мен просто түріме қарамасын, мен негізі мықты журналистпін, мықты продюсермін, көресіндер, осыдан, если бермесіңдер ертең, жалтетіп қаласыңдар деп қойсың ғой. Соңында сеніп берді ғой, бергеннен кейінгі қызықты қарасаш. Ол енді ол замандардағы ең бір лакшери объект қой қарап тұрсаңыз. Біздің киношниктердің түр сипатын білесіз да, 40 адам жүреміз. Анау проводтарымыз ужас, анау кірінен адам қорқады, оны тас жүрген балдарды айтпай қояды. Аяқ киімдер енді Құдайға шүкір ғой. Содан ана бізді Чорный ходтан кіріңдер деп түрімізге қарап енді. Одан тамақ алып келді ғой бір кезде қызық болғанға бізге. Мынандай немен жоқ-жоқ, анаяқтан кіргізіңіздер деп жатыр. Соны мен өзім ұялып бара жатырмын. Балаларға айтып қоямын да, ең болмағанда бір аяқтарыңа дұрыс киім киіп келмейсіңдер ма деп ұрсып жүрмін. Ана жерде анау униформа киген, биткен менеджерлер вообще в шоке. Кино вообще группадан. Содан біз анау нені түсіру үшін, анау массаж түсіру үшін кетіп шығып, бір кезде келіп айтады, Гүлнұр, расскажи, что по себе поприличнее вели деп. Шығып қалсам, оң бағанын бәрі бассейнде шомылып жатыр ғой. Соны мен айтамын да, шығыңдар деп айғайлап жатырмын ғой, өзіміз елі жүргенде деп. Сөйтіп, тіпті сондай нәрселерге дейін көзсіз батырлық, мен қазір ондай жасай алмаймын, қанша жерден мен ұяламын ондай жасауға. Өйткені уже индустрияда. Иә, ақша төлеймін да, сосын ешкімнен қазір тіптен бесплатно түсіруге бола ма деп сұрауға ұяламын қазір. Сол кезде түк ұялмайды екенбіз ғой. Солай-солай үйреніп кеттік та киноны. Мен вообще жалпы сценарист. Қанша жыл қазір кинода уже жүрсіз? 12 жыл. А журналистикада? Журналистикада мен жалпы где-то бір 10 жылдай ғана болған шығармын. Все-таки получается, сіз кино таңдадыңыз. Иә, мен киношник болып кеттім. Киношник болып кеттім, иә. Маған жақында болып кеттім. Мен өзім көп жағдайда сценаристер іздейміз ғой. Қазақша жазатын сценаристер бізде өте аз. Орыс тілділер жазады, бірақ кішкене менталитетіміз тура келмей қалады да. Олар орысша жазады, оны қазақшаға аударасың. Қанша дегенмен орысша нұсқасы болған кезде сен оны тікелей аударасың.
ал тікелей аударған ол калька боп көрініп тұрады мысалға ше. Сол нәрсе жағынан үлкен проблема бар да бізде жалпы индустрияда. Мен сол проблемадан өте қатты қашатынмын. Өзім отыратын, осы менімен жұмыс істеген адам бәрі куә. Мен диалогтардың бәрін өзім жазам. Сондай кезде қатты саған мешать етеді ана орысша жазылған дүние. Содан қазақша жаздырайын десем, қазақ тілді сценаристер жоқтың қасы, болғанның өзі жаңағы опыты жоқты, аз жаңадан. Қазір көп енді. Сол кезде мен өзім отырып, кәдімгі әлемдік сериалдар бар ғой, «Отчаянные домохозяйки». Соларды көріп отырам да, и каждый сценаны жазып отыратынмын. Мына жерде мынандай болыпты, мына жерде соған қарап өзім сценарий жазуды үйрендім. Содан бері мен өзім жазам. Мына біреуге түсіндіріп, ойбайлап жатқаннан өзімнің жазғаным өзіме пайда да. Біріншіден мен өзім не керек екенін өзім жақсы білемін. Екіншіден мен өзім бастық болғаннан кейін мені ешкім түземейді ғой. Сіздің киноңыз получается от начала до конца полностью сіздің жұмысыңыз, yeah, yeah. Сіздің жобаңыз. Мен сценарий жазған кезде сөйтіп сценарий жазуды да үйреніп алдым да. Негізі сценарийді өзіңіз жазасыз, өзім жазам. Шын жыласа авторсыз, продюсерсіз. Иә. Yeah. Режиссер сонда кім? Әртүрлі режиссерлер алам. Мен мысалға Ернан Нұрғалиевпен жұмыс істеймін, Санжар Омаровпен жұмыс істеймін, да, Дархан Саркеновпен жұмыс істедім. Өзімнің сондай жақсы көретін осы жолы Тимур Дулатовпен жұмыс істедім. Режиссерлермен мен бірақ өте не дейді жаңа әділ продюсермін. Мен ешқашан режиссердің желкесінде тұрмаймын. Гүлнұр, сіз үнемі телесериалдарды госзаказға, телеарналарға, да, мемлекеттік телеарналарға жасайсыз. Жақында Астана Медиа Уик өтті. Сол жерде сіз шындықты айттыңыз. Бізге ақша жетпейді деп. Иә. Жетпей ма? Жетпейді әрине. Бір серияға 5-6 миллион теңге беретін көрінеді. 5-6 миллион деген не ол? Динара сериал үшін. Мысалға мен өткенде... Мысалы, 20 серия болса, онда ол ақша. 20 серияны түсіруде уақыт. Серия көбейген сайын, ақша көбейген мен, оның жұмысы да көбейді ғой, дәл солай ғой. Жоқ, бұл жерде мен Астана Медиа Уикқа шақырған кезде, неге мен осының бәрін айттым да? Өйткені мен сериал нарығында жүргеніме енді 10 жылдан асып кетті да. Мен әр кезеңде сериал түсіріп келатырмын да бір бюджетке. Бізде инфляция өсиет, доллар 2-3 есе өсіп кетеді. Сол 5-6 миллионнан аспайтын бюджет та мысалға. Ол баяғы 10 жыл бұрын сонша тұрған, ол кезде ол кәдімгідей ақша болатын. Ол кезде ол бір серия 30-35 мың доллар болып есептелінетін да мысалы. Ойла, а қазір 10 мың доллар. Ол 3 есе, 4 есе доллар өсіп кетті. Бір серия сонда қанша хрона? 30 минут плат, 35 минут плат, 40 минут плат, хрон әртүрлі, хронына байланысты кішкене ғана өзі бюджет отличаться етіп тұрады, жанрға байланысты соның кейін. Мен бұл жерде мына нәрсені айтқым келген ғой, жалпы біз ол замандарда ол ақшаға сериал түсіру мүмкін болды және де жеткілікті болатын. Ал қазір 10 жыл бұрын, иә? 10 жыл бұрын, иә. Енді 10 жылдан бері нанды неше рет өсіп кетті ғой. Yeah. Содан кейін адам бензин, нан, киім, кешек, да? Ол баяғы бойдақ режиссер уже үйленген, оның 2-3 бала шағасы бар деген сияқты нәрселер, да? Бұрын дос ретінде түсіретіндер уже дос ретінде түсірмейді. Сондай сияқты әртүрлі факторлар бар ғой. Сіздерде еще танымал актерлер. Танымал актерлер. Актерлар тіптен мен актерларға жаман нәрсе айтқым келмейді, олар гонорарларын өсіреді. Өйткені мынандай нәрсе ғой, олар ойлайды да, мен қайта-қайта мені шақырса, демек мен жақсы актермін. Неге мен мысалға 10 мың теңгеге түсуім керек деген сияқты. Қазір осыдан бір Құдайдың бір 2-3 жыл бұрын мысалы сменасына 20-25 мың теңге алатын актерлар табуға болатын эпизодқа. Қазір ше? Қазір 50 мыңнан төмен актер. Дариға Бадық қанша тұрады? О, десем, Дариға Бадықованы өзінен сұраңыздар. Жалпы Келінжанның осы 4-ші маусымында бас кейіпкерлер, екі кішкентайдан басқаларының барлығының гонорарлары өте жақсы болды. 5 миллионнан кем емес. 5 миллион? Иә. Бір, сол әрқайсының съемочный күні, если күнге деп нететін болсаңыз, есептейтін болсаңыз, олар енді 2 ай, 3 ай жүрмейді ғой. 20 күн, 25 мың болу мүмкін. Сонда өзіңіз бөліп есептеп көріңіз, күні қаншаға шығатын. 200 мыңнан төмен ешқашан болмайды. Күні не? Қазір рынокта сонда. Егер мысалға жалпы одан да актерлар бар. Күніне 1000 доллар тұратын актерлар бар.
Я олардың қаламақсын айту ешқандай айып емес. Абылнасыр Сериков ше? Ол кісіні мен бірде бір рет өзім тікелей шақырып көрмеппін. Менің ойымша ол кісі бір кездер болған, гонорарын өте жоғары көтеріп болған. Қазір менің ойымша кішкене төмен түскен сияқты. Өйткені бізде былай ғой, сен жаңаға мен осынша тұрамын деп бүйтіп отырасың үйіңде, ешкім шақырмай қойған кезде шамалы түсесің деген сияқты ғой. Өйткені мен де мысалы бюджетім жетпесе, мен қанша жерден амбициям ұрып тұрса да, мен өте қымбат актерларды ала алмаймын ғой. Сол сияқты. Бірақ енді бір жылда қанша сериал түсіресіз? Мен бір немесе екі сериал түсіремін. Ұлттық арнаға? Жоқ, мен ұлттық арнаға түсірмеймін, мен хабар арнасына. Тек қана хабар. Я ұлттық арнаға бір рет қана түсіргем, содан кейін түсіргім келмей қалды. Қарым-қатынас жоқ па? Қарым-қатынас болғанда олар бізді жаңағы жылда нетеді, жобаларыңызды жіберіңіз деп жаңағы. Сонымен айналысатын менеджерлер звондайды, мен бірнеше рет жобаларымды жібергенмін, одан іштеңе шыққан жоқ. Бұлтырдан бері жіберген жоқпын. Тек қана хабармен жұмыс істейсіз? Иә, тек қана хабармен жұмыс істеймін. Хабарда қазір директор сіздің құрбыңыз. Менің де құрбым. Сол құрбым келгелі керісінше болып кетті десем. Неге? Өйткені мен хабармен жұмыс істеп жүргеніме 10 жылдан асып кетті ма? Иә, иә, иә. Менің құрбымның келгеніне 10 ай болды ма? Болған жоқ па? Кеше ғана жарты жыл болған шығар енді келгеніне. Инстаграмда маған жазады ғой, құрбыңыз болғаннан кейін берген шығар деп. Айтамын, жалпы мен құрбым келмей жатып келінжан 4-ші сезонға дейін да. Жайнаға айттыңыз ба, ақша жетпей жатыр бізге қос деп? Иә, олардың бәрі біледі, Жайна да біледі. Өткенде мен айттым ғой, оның себеп салдарын түсіндірдім, не екенін да. Бұл жерде телеарналардың басшыларынан ештеңе олардың қолдарында тұрған жоқ. Бұл нәрсені заңды түрде өзгерту керек та. Бұл енді жаңа госзакуп деп жатамыз да, мемлекеттік сатып алу. Ол жерде қандай да бір тарификация бекітіліп қойған. Бұлар одан артық берсе, олар беруге құқы жоқ каналдардың да. Каналдардың да жағдай дәл біздікіндей шындап келген кезде. Оны мен айтып жатырмын да, оны өзгерту үшін бірдеңе істеу керек болса, онда бәріміз жабылып істейік. Мен мысалы дайынмын. Мен кез келген парламентке шақырсын, министрлікке шақырсын, мен бар дәлелдеп бере аламын. Неге мен осылай шырылдап отқанымды да? Оны біреу көтеру керек қой. Біз, мен өткенде айтып жатырмын да, біз жол салып жатқан жоқпыз. Мемлекеттік тапсырмамен үй салып жатқан жоқпыз. Құдай, біз 10-12 серия түсіреміз. Оның бюджеті 50-60 миллион. Оның өзін шырылдатып 30%, 10%, 10%, 50% деп қайыр шығып бітесің соңында. Мен айтамын да, неге үйтесіздер? Біз шығармашылықпен айналысатын адамдармыз. Жоқ, ол заңмен солай бекітілген. Мен айтамын, енді сол заңды өзгерту. Біріншіден 10% береді. Бірінші 30% береді, сосын 10% береді, сосын 10% береді. 50%-ке ғана түсіресіз. А сіз қалай сонда, кредит аласыз ба? Арасында кредит те аласың. Қарыз аласыз ба? Қарыз аласың. Айтып тұрмын ғой, соңында қайыршы боласың. Сосын ол, сіз мысалға былай жасайсыз ғой. Роза Бағланова сериалында сіз минусқа кетіп қалдыңыз ба? Иә, ол жерде үлкен форс-мажор болды. Өзі біріншіден өте күрделі дүние, тарихи дүние болғаннан кейін сіз білесіз да, ол тарихи дүниенің қандай қиын екенін. Біз Роза Бағланова жалпы Ташкентте өнер жолын бастаған. Соғысқа барған да. Сондықтан да біз бұл жерде Ташкент пен Белоруссияны барамыз деп шештік. Бір жерімізге қарамай. Қазақтың жалпы тілмен айтқан кезде. Сонымен қаншама келіссөздер жүргіздік, қаншама нел. Жалпы өзбектер, олар бізге қарағанда, олардың қалай айтсам екен, мысалы бізге бір француздар, мысалға ресейліктер келіп атса, біз біздің Алматыда француздар, орыстар кино түсіп жүр, мәз боламыз ба, барымызды беріп бейтіп. Қазақ фильм шаруасында жоқ оларда да. А Өзбекстанда мысалы сіз барсаңыз, бірінші сіз өзбек фильмге не комиссия төлейсіз. Өзбекстанға просто келгеніңіз үшін кино түсіруге. Налог сияқты, сіз барып, кәдімгі хатпен барып, сізге рұқсат беру үшін где-то бір қателеспесем, аз ақша емес, миллион теңгеге жақындау біздің ақша. Ол просто төлейтін ақшаңыз, сіз сол қағазбен жүрмесеңіз, жүре алмайсың. Одан кейін сен ол жақтан жаңағы нелерді аласың ғой, специалистерін аласың ғой. Олар өз елінде, өзінің өзбектердің өз производствосында олар онша тұрмайды ғой. Бірақ саған 10 есе бағаны айтады. Ал сен Қазақстаннан маман кіргіз алмайсың. Солай жасап тастағанда барлығын. Сонымен әйтеуір итшілеп жүріп, келістік, локациялар керемет енді. Оларда тарихи ғимараттар өте көп қой. Бәрін келісіп, бәрін істеп, бәрінің ақшасын төлеп қойдық. Оларда филармонияларына күніне $500 болды. Күні $500.
ойлау өзіңді. Төрт күн сүріміз керек болды, там, екі күн сүріміз керек болды. Соларын бәрін ақшасын төліп қойғамыз. Бүкіл съемочный группаға алдын ала предоплата мен ақша беріп қойғамыз. Сонымен съемочный группадан жаңа тек постановщиктер баруға рұқсат, біздің постановщиктер барады. Сөйтсе, бізді жаңағы Өзбекстан тарапынан бізбен жұмыс істейтін адамдардың ішінде біреу ковидпен ауырған, оны бұлар жасырып қалған. Бір апта подготовительный периодта жүреді, съемкаға барған күні бізде 5 адам ковидпен ауырып қалады. Ужас. Өзбекстанда. Содан маған айтады, режиссер, постановщик, оператор, постановщик, художник по костюмам бірінші күні температуралар көтеріледі. Содан бұлар ойлайды, біз жай суқтап қалған шығармыз деп. Содан біреу ішіндегі біреу айтады ғой, бізде жалпы бір адам ковидпен ауыр больницаға түсті, реанимацияда жатыр деп. Сол информация шыққаннан кейін мен шошып кетемін. Оның үстіне Өзбекстанда ойлаш өзіңді, біздің Қазақстанның өзінде жағдай қиын болып жатқан кезде, ол жақта біздің қазақтарға қарай ма, қарамай ма, да біреудің баласы, біреудің күйеуі деген сияқты. Содан мен бірден айттым, неге шекараға келіңдер, тест тапсырып көрейік, обычно бірден шықпауы мүмкін депші. Сонымен сол жерге келдік, білмеймін, мен өзім болған жоқпын ол жерде, қалай өткендерін олар шекарадан өтті. Тесттен көрсеткен жоқ деп шықты. Сөйтіп Шымкентке әкеп, сразу барып тапсырсақ, ертеңіне ковид шықты. Бәрінікі тяжелый болып өтті. Сөйтіп, содан біздің ақшамызды, бір тиын ақшамызды қайтармады олар. Ақшамыздың бәрі қалып қойды. Форс-мажор болды деген нәрсе. Енді түсірем десеңдер, біз түсіре беретін едік қой деген сияқты әңгіме. Олар мен не істейсің, төбелесесің ба, не істейсің? Іштен істей алмадық ол жерде. Форс-мажор, төлеген ақша толды. Сол жаңағы 17 миллион теңгедей ақшаға кірдік. Ол кезде 10 миллиондай. Содан кейін тағы да түсірдіңіз ба? 10 миллион теңгедей сол кезде қалып қойды сол жақта. Одан кейін біз оны қайтадан Өзбекстанға баруға қорықтық, бірақ біз бір күн түсіріп үлгердік қой. Біз ең бастысы экстерьер түсіріп үлгердік, махаллаларын. Ана махаллаларды бізде ондай махаллалар жоқ қой. Соны түсіріп үлгердік. Экстерьерлерді біз уже Алматыдан іздей бастадық. Ұйғыр театры бар. Сосын бір шет ауылдардың ескі мәдениет үйлерін жасадық деген сияқты. Бірақ актерлар ол жаққа түсіп қойды ғой басында. Сөйтіп өзбекстандық актерларды әкелу керек болды бізге. Сол кезде олар бізге қалған ақшамызды сұрады ғой. Сіздер қалған ақшаны тоже бересіңдер дейді. Немесе біз актерларды жібермейміз деді. Ана жақта 100 долларға дайын тұрған, түсуге дайын тұрған актерлар күніне 100 долларға көтерді деген сияқты нәрселер. Өйткені көріп тұр ғой, біз уже басын түсіріп қойдық, дәл сол актерлар бізге керек екен. Сосын бұл 17-18 миллионды қайдан алдыңыз? Мен әлі соны төлеп жүрмін. Ақан Сатаев сияқты сіз бюджеттен миллиард тап киноға ақша алдыңыз ба? Ой, Сатаев болу қайда десем. Алған жоқсыз, иә? Сатаев болу қайда, миллиард қайда жоқ. Мен мемлекеттен, мемлекеттік... Бір жылда қанша госказнадан, госзаказдан? 200 миллиондай. 200 миллион? Иә. Жалпы, вообще, оның ішінде бірнеше проект кіреді. Мысалы, ойла өзіңді, Келінжан 15 серия түсіретін болсаң, ол 70 миллион. Сондықтан да біз қатты байып кете алмаймыз. Сонда 200 миллиондағы бюджетте, бір жылда, да, сіз хабардан аласыз, сіздің гонорарыңыз қанша? Менің нақты гонорар алмаймын, ол жерден компания деп есептеймін. Не жақсы? 200 миллион деген ол 40 серияның ақшасы. Ойла да, 40 серияны... 20-20 серия. Келінжан 20 серия? Жоқ, осы жол 40 серия болды Келінжан. 200 миллионнан сразу НДС алып тастай ғой, сонымен өз біразға бар қалады, ақша азая береді ғой. Мен бұл жерде былай қараймын, сценарийді өзім жазам ғой, не үшін өзім жазам. Мен ол сценарийға деп ақша алмаймын, сол ақша производствоға кетіп қалады. Одан кейін менің офисім бар. Енді өзіңіз тегін жұмыс істемейсіз ғой? Тегін, шілей тегін жұмыс істемеймін енді, бірақ енді ойланбай Есентайға барып шопинг жасаймын деп айта алмаймын. Көлік?
Көлік деген өте опасный тема, между прочим. Почему? Көлік деген былай ғой, біз баяғы неше жыл, мен сені танитын кезде, да, сенде Mazda 323 деген көлік болатын. Бірінші. Менде Audi 80 деген көлік болатын. 244. Менде Audi 80 болды. Менің екінші машинам Mercedes 190 болды. Сосын Honda CR-V праворулька болды. Сүйтіп өскен ғой. Қазір сізде қадай көлік? Қазір менде 900-ка, ескі 900-ка, жаңа емес. Нешінші жылғы? Ол машина қазір нешінші жыл? 22 жыл ма, 2015. Ондай қымбат, ренжовер, мынандайларым жоқ. Үйіңіз, мен болған үй, да? Ол журналист кезде салынған үй. Енді тіптен күнімді көре алмай осы дым таппай отырмын деп айтсам ұят болады. Табылады ғой, ол күнделікті сіздің қажеттілігіңізге кетіп жатқан ақшаны нан май есептеп жатқан жоқ, да? Мен ең бастысы менің сотрудниктерім бар ғой, менің бухгалтерім бар, менің офис менеджерім бар, мен офис снимать етем. Менің компаниямды содержать ету үшінде бір айда 1 200 000 теңге ақша керек екен. Ежемесячно. Ол менің жаңағы өзімнің постоянный жұмыс істейтін адамдар. Ну, хорошо. Ақшаны қашан табасыз енді? Мен енді осы қазір соған дайын отырмын ғой. Ақша табуға. Сол үшін Гүлнұр, сіз келінжанды үлкен экранға шығарып жатсыз. Иә, сол үшін шығарып жатырмын. Осы жасқа келгенше касса жасайсыз? Касса жасам келіп жатыр қатты осы жол. Мен енді давайте көмектесейік. Енді мен осы ақша табуға дайын болдым. Оған дейін бір түрлі мен тіптен ұялатынмын. Мә, мен көп ақша тауып кетсем қалай болар екен деп. Ол баяғы союздан қалып қойған мышление ғой бізде мына жерде. Анау неше түрлі коучтар айтып жатады ғой. Мен баймын деп Айнұр Тұрсынбаева деген подругам бар. Сонда мен айналысады білесің. Сол ылғи айтады. Жастар ол вообще ұялмайды. Бүйтіп ойлап, анау не айтып қалады, мынау не айтып қалады деп. Мен жақында Жаханнан сұрадым. Ол кино түсірді ғой, иә, үйін сатып. 800 миллион. 850 миллион. Кино да купим. А? Мен мүмкін ойнатасың. Кремде шығам? Кремді тастамай алып кетіп ойындым. Ал кетіп тұр. Джохан. Пусть папа придет, пусть папа найдет, пусть папа непременно меня в долю возьмет. Ведь так не бывает на свете, чтоб были бедными дети. Жахан 300 миллион теңге таптым дейді. Бір чистая прибыль. Чистая. А сізде қандай чистая прибыль болу керек? Мен чистый 500 болу керек. 500 миллион болу керек. Мен үйретті ғой осындай нәрселерге. Кім үйретті? Коучқа бардыңыз ба? Жоқ, барған жоқпын. WhatsApp-қа жазып жіберді. Сен неге ұяла бересің? Вообще ақша болу ол ұят емес. Ол дұрыс нәрсе. Сен өзің миыңды сендір соған деп. Сол 50-ге жақындағанда бірақ коучтер айтады ғой, егер сен сол сумманы былай жазып қойсаң, неге жұмсайсың деп. Мысалы 500 миллион, 100 миллионмен үй аламын. 100 миллионға менім көлік аламын, 100 миллионға мен там Нью-Йорк академиясына барамын. Нью-Йорк академиясына барғаннан не пайда, дым түсінбей отырсаң. Ну или там Есентай шопинг. Есентайға барып бір 2 миллион теңгесін аямай жұмсаймын деп. Иә, иә, иә. Жоқ, мен өткенде анау каналға, Есентай деген каналға барып, сол ақша жетпейді деп айтып жатқан кезде, бүйтіп айтыппын да, представляете, мен даже ойланбай, уайымдамай, Louis Vuitton-ны сумка аламайды екем деп. Сөйтсем, о, какие у вас ассоциации дейді, мен айтам, мен әйелмін ғой енді, я тоже хочу себе позволить, да, барып Louis Vuitton сумкасын алсам, не бопты ал деп жатырмын да, оған немнеге соншама деп қарайсыңдар деп. Сол сияқты. Жоқ, мен айтып отырмын ғой, бір түрлі ұялатынмын, Динара, шын айтам. Мә, сонда қалай болар екен, сонша ақша табу мүмкін ба деген сияқты нәрселер болатын да. Сосын кейіннен қарасам, жастар тауып жатыр ғой, ұялмай ақ. Осы тіптен ұялып жатқан адам көрсе. Психология нищего, говорят. Да, сол, біз содан шамалы енді шығып жатырмыз. Осыдан кейін шығып кетсек те нормально енді. Гүлнұрка, но келінжанның потенциалы бар, өйткені YouTube-тың трендтерінде постоянно тұрады, да? Сен осы ақалаттыларды көрген кезде бір жыбырлап кетеді сен. Әсіресе ана андай қыздарды көрген кезде ақалатты емес, ақалатты абзал жандар деп айтсаңшы, ұят болады. Ажырасады, қатынды ұмытады, сразу тауып алады. Аслан! Саған кім қарайды? Үш сезонда да түсірдік қой, каждый сезон сайын мен ойлайтынмын, өтпей қалса не болады екен, не болады екен. Бірақ ол өтіп жатты да. Осы жол 40 серия берді ғой. 40 серия берген кезде мен ойладым, сол кезде барып мен миыма
информация келді да, осы как секс в большом городе сияқты да, сондай нәрсе жасап көрсе болады мекен деп. Бірақ оны түсіретін ақша жоқ. Біз әлі сериалды тек қана я береміз деген неде тұрмыз. Ешқандай договор іштене жоқ ол кезде. Бірақ мен бірден білдім да, мен егер сериалға кірісіп кетсем, полный метр түсіруден айнып қалым мүмкін. Шашап қалам да, өйткені. Мен оны бірінші түсіріп қойым керек, сосын сериал түсірім керек болды. Сосын мен Ернар Нұрғалиев, мен осы бірінші сезоннан бастап келе жатқан режиссер шақырып айтын, Ернар, давай полный метр түсірек деп, ол жан түсті. Олдар жас қой, олар вообще ақша табудан ұялмайды ғой. Сосын мен беттім, давай 50-50 түсірек дедім. Сонан кейін маған қазір жұрттың бәрі айтады ғой, қалай сен соған бардың деп. Мен білмеймін, мен оны даже ойланған да жоқпын да. Қазір енді 500 миллион деп, оны 250 миллион Ернарға бүйтіп қағасың ғой, ойланып. Былай көзіңізді жұмып былай бүйтші. Иә. Не үшін деген сияқты. Әзіл, әзіл. Просто жалпы мен өзім сол кезде сондай настроением болдым ба, білмеймін, қорықтым ба, білмеймін. Сосын контракт бар ғой, сізде? Контракт бар, иә. Сосын Ернарға айттым, давай екеуміз 50-50-ге полный метр түсіріп көрейік дедім. Ол вообще қуанып кетті, давайте, давайте, давно пора депші. Сосын мен ақшаны қайдан аламыз деп сөйтіп едім. Менде ақша жоқ деді ол сразу. Сосын мен айттым, давай сен техника тап онда. Сонымен ол камера, техника, кинода ол да үлкен ақша ғой, білесіңдер. Соларды өзім мойнын алатын болды. Мен енді сол кезде тоже кішкене нетіп қалдым. Андай болып тупит етіп қалдым ба, қалған өзім дейсаппын енді. Сөйтсем ол 80% мен мойныма артылып кетті да, енді мен сөзімнен тайқып кете алмаймын ғой. Ол да бір жүрген бедный режиссер ғой, оның ақша қайдан болсын ода. Сонымен былай ойланып, былай ойланып, содан группаны жинап, бәріне айттым. Жігіттер, қыздар, осы неше жылдан бері істеп жүрміз ғой. Осы жолы біз поддержка жасаңдар, қазір бір кішкене ақша бере тұрайын, кассада 40 ақша табамыз, соны сендердің гонорарларың береміз депші. Сөйтіп бұндай партизанский кино дейді ғой, сөйтіп әйтеуір көптеп көмектеп жүріп, рахмет түсірілім тобына, қыз жігіттерге. Ешкімге қазір пока гонорар төлеген жоқсыз? Жоқ, төленді, часты төленді. Біразының часты төленді, біразының кітім төленбегендері де бар. Актерлермен де солай келістік, қазір бере тұрайық, сосын қалған береміз деген. Доверие бар ғой, иә? Доверие енді. Солай түсірілді да, біз рекорд жасадық, Динара. Не дейді ана, шын жыласа, соқыр көзден жас шығады дейді қазақта. Бірақ ауыз сөзбен философияны қалай айтып кеткен да. Керек болған кезде неше түрлі нәрсеге барасың ғой, біз 12 күнде түсірдік қой. 12 күнде? Иә, өткенде киношниктер айтып отыр, сендер вообще ондайларын қойыңдаршы деп. Ұйықтаған жоқсыңдар ма? 12 күнде бір полный метр түсірдік. Бұл рекорд, ойла. Ұйықтаған жоқсыңдар? Ұйықтадық, нормально ұйықтадық. Бірақ 12 күн түсірдік. Біз ақша жоқ болғаннан кейін не істейсің? Сол әйтеуір бітіруің керек қой. Сол үшін правильно вообще Титаникті не дейді жаңа, Бәленбай Жылдай 19 күнде түсірген дейді, рас болса. Титаникті солай түсірген дейді. 19 күнде? 19 күнде. Менің қателеспесем, қателесуім мүмкін. Может, одан сәл көпте жалпы ол Бәленбай жыл дайындалғанда, бәрін дайындап қойғанда, аз уақытта түсірген, өйткені съемочный процесс қой ең қымбаты. Соған, соны бір жерден оқып алған, мен айттым, 10 күн дегенмен негізі. Давайте 10 күнде түсірейік деп. Ойбай, вы что, деп бәрін етті, өлеміз ғой деп. Ей, өлмейміз дедім, біз неден өтпедік. Сонымен жоспарлай келе, енді 10 күн болмай қалдық, 12 күнге сыйдық. 12 күнде біз осы кенжан түсірдік. Енді бізге киношниктер айтып жатыр да, сендер вообще ол туралы айтпаңдар ешкімге депші. 12 күнде кино түсіруге болатын, бәрін жаман үйретесіңдер деп. Енді мемлекеттің ақшасына түсірсең, айналайын 12 ай түсіріп жүре бересің ғой. Өзіңе келген кезде сол енді 12 күнде апыр-топырын шығарып түсірдік. Жахан сияқты үйіңізді сатпадыңыз ба? Әй, мен енді шіле үй сатамаймын енді. Қаншама балам бар, күйім бар. Ол хайп қой сонда. Жақан соны в итоге үйін сатқан жоқ қой, білесіңдер ма десем. Да. Ой, қызғай, менің анау кішкентай қызым Дос Мукасан 425 миллион теңге жинады деп Тенгриньюс жазыпты. Соны мен өзім репост жасап қойғам ғой. Сен сразу дайректке жазып жіберіп, мам, біз бай болдық па енді деп. Мен айттым, жоқ десем, неге деп жазып жіберіп, менің фильмім емес қой ол деп. Сөйтсем, зря я молила, что ли, айтып қоймайсыз ба деп. Дос Мукасан туралы айтсақ,
Менім естуімше, сіз бірінші продюсер болған жоқсыз. Сіз екінші продюсер. Фильм уже түсіріліп басталып, содан кейін бірінші продюсер вообще оны, по-моему, задержали, возбуждено какое-то уголовное дело, да? И сіз екінші продюсер болып, уже менім естуімше, сіз бұл фильмді құтқарып, да, ой, уже түсірді, деп айтуға болады. Я деп отсам. Енді рас қой. Жоқ. Негізі, я болған нәрсенің жасырып қалмайсың ғой. Ну, енді рынок біледі ғой. Я, рынок біліп отқан шығар. Жалпы қалай болды? Арай медиа груп компаниясының. Айгүл Байбек. Айгүл Байбек, я. Маған шығып, кездесейік деп сөйтті. Ол кезде мен маска жасап атқам, Роза Бағланова туралы бұл-бұл сериалын сүрейін деп атқам, келін жан тұрған, өзім басым қазандай болып жүрген кезім. Содан кездескен кезде ол кісі айтты, осындай Дос Мукасан, біз жаңа ұлттық кино қорынан алған заказ, бізде осындай казусный ситуация болып тұр, ары қарап түсіруіміз керек, осы жылдың соңына дейін тапсыруымыз керек, бізге көмектесеңіз деп. Сосын мен бірден ойландым да, өте күрделі дүние ғой енді ол. Музыкалық біріншіден, екіншіден постановочный жағынан өте күрделі. Уже, тем более, уже бастап қойған жоба. Бастап қойған жоба. Сонымен айттым, жарайды, мен көрейін депші. Енді бәріміз адамбыз ғой. Егер мен шамам келетін болса, мен көмектесем деп. Содан бәрін зерттеп қарадым, сценарийді алдырдым, кастинг қарап шықтым, түсірілген материалды көрдім. 120 минуттық фильмнің 9 минуты ғана түсірілген екен. 120 минуттың 9 минуты. Иә, тіптен даже 10% да түсірілмеген ғой. 9 минуты ғана түсірілген, болды, басқа ештеңе жоқ. А фильмді жыл соңына дейін өткізу керек, бұл ақпан айында болған әңгіме. Содан мен өзіме қызық болды, жасап көрейінші деген. Енді дегенмен біз кинода жүргеннен кейін сондай амбициялар болады ғой. Есесіне мен қазір маған ештеңе қорқынышты емес Дос Мукасаннан кейін. Мен кез келген киноны түсіре алады екем, мен соған көзім жетті. Тәжірибе алдым. Тәжірибе, иә. Үлкен тәжірибе болды мен үшін. Сосын содан басталып, жаңағы қайтадан бастадық. Барлығын басынан бастап. Енді ойлаңыз да, ол тіптен мынандай кішкентай ғана бөлігі ғана бар, материалдың басқасы жоқ. Сонымен мен кірістім, жаңағы алдында жұмыс істеген командадан режиссер қалды, Айдын Сахаман. А продюсер қамауда, да? Жоқ, ол қылмыстық іс сияқты, мүмкін әкімшілік іс шығар. Әйтеуір менен тергеушілерге не алған, жауап алған. Показания. Иә, показания алған, соны білем. Соған қарағанда бірдеңе болған шығар. Мен оның ары қарап тағдырымнан хабарым жоқ. Ол өткенде естуімше Астана Медиа Уикта жүрді. Соған қарағанда бәрі нормально болған шығар деп ойлаймын. Соқсы? Иә, иә. Білмеймін, ол жағына мен қатты вникать еткен жоқпын. Менің шаруам ары қарап сол Дос Мукасанды түсіріп шығу керек болды. Команданың барлығы, бұрынғы продюсердің жинаған командасының 80-90% кетіп қалды, режиссер қалды, оператор-постановщиктер и то олар ойланып жүрді, түсіреміз ба, түсірмейміз ба. Қой ұжыс. Сонымен осылай қалып болған дүние ғой, соның бәрін жинап, барлығын басын қосып, барлығымен қайттан келісім шартқа отырып, соның барлығын ұйымдастыру жұмыстарын, жалпы продюсердің жасайтын шаруасын бәрін мен жасадым. Содан мен айттым, бұл кез келген проект, мысалы жобада, мына түсірілім кезінде, ол бір тоқтаса бітті, Динара. Кинода, ол содан кейін сен актерларыңды да жинай алмай қаласың, группаңды да жинай алмай қаласың. Өйткені бұл қайнап атқан рынок қой, бүйтіп атыр адамдаршы. Сондықтан мен айттым да, 16 апрель күні бастаймыз, 16 июнь күні бітіреміз, болды деп. Дәл солай бітіріп бердім. Ешқандай простой болған жоқ, КПП бойынша ежедневно қалай болу керек болды, солай съемка жасалды. Уже бір ай кинода өтіп жатыр, иә? Кассалары күшті. Иә. Бірақ сіздің фамилияңызды мен естімей жатырмын. Неге? Мен фамилиям жазылып тұр ғой сол жерде десе. Бірақ сіз как будто бы бөлініп кеттіңіз. Қалай айтсам, біріншіден ол менің фильмім емес, Динара. Мен негізі енді 80% сіз жасадыңыз ғой. Енді мен продюсер ретінде жасадым деп айта аламын. Сол фильмді түсіріліп, соның жарыққа шығуына барлық күш-жігерімді салдым. Біреудің фильмі деп бүйтіп қараған жоқпын. Енді сіз құтқардыңыз ғой.
құтқарсам құтқарған шығармын, я бұзушы болғаннан құтқарушы болған артық дейді ғой. Содан кейін мен... Сізге гонорар төледі, я? Я, гонорар төледі. Қанша? Көп емес десем. Қанша? 3,5 миллион ғой деймін, қателеспесем. 3,5 миллион? Иә. Yeah. Сонда Гүлнұрма Масарипова... Мен онша тұрмаймын, Динара. Егер фильмді түсіріп бастасаңыз... Шақырыңызды қойсай. Иә, сосын режиссер кетіп қалса, біреу кетіп қалса, 3,5 миллион ғана ма сонда? Жоқ, ол жерде чисто символически солай гонорар не қылды, қойылды. Мен өзім сұрадым ба, олар предлагать етті ма, есімде жоқ. Ол жерде гонорар мәселесі тұрмады, Динара, шынын айтқан кезде. Ол жерде адамгершілік тұрды біріншіден, екіншіден мен өзімнің амбициям тұрды, істеп көргім келді осы кинон. Мен ешкімге ренжімеймін, шынын айтқан кезде әркім өзі бұйырғаны болады ғой. Ол фильм сол компанияға бұйырды да. Оның бас продюсері Айгүл Байбек екені әмбеге аян. Ол Айгүл Қыдырғали қызы өз кімді продюсер қылып алады, кімді режиссер қылып алады. Айгүл Байбек ол киноға жақын кісі ма? Ол кісі бірінші толыққанды продюсерлыққа келген осы Дос Мукасан деп түсіндім өзім. Оған дейін ол кісі қатты өйтіп нетпеген, араласпаған. Дос Мукасанда жүріп, барлығын көріп, бастан аяқ өзі жүрді, білмеген үйренді. Ол кісі өте жақсы музыкант, өзі кәсіби музыкант, сондықтан да жаңа музыка жағын барлығын өзінің жетекшілігімен жасады. Осы Дос Мукасан ол кісі ішінде үлкен жауапкершіліктің бастауы болды деп ойлаймын. Ал вообще кино нарығында сіздің конкуренттеріңіз кім? Менің ойымша, как будто бы сериалдарды вот все время одни и те же люди снимают. Қазір өте көп конкуренттер. Бас продакшн бар, Ақылбек. Қазір айтатын болсам да, кім бар тағы? Десем. Баян сүреді. Баян сүреді. Толқын бар 5-ші студияда. Тұрақты түсіріп тұратын компаниялар. Негізі компаниялар көп, мен бірақ продюсерларын танымайды екен. Сосын бізге қазір телевизиончиктер емес, бізге қазір интернет сериалдар өте бәсекелес. Сәлем Соушылға неге бармайсыз? Мен сол Сәлем Соушылға мен шақырады. Шынымды айтсам, я, олар қанша рет уже кездестік. Мен сол Сәлем Соушылды менсінбей қойдым ғой. Неге? Өйткені маған телевизор керек. Телевизор? Иә, сол. Телевизор керек, оны интернет кемін, әнді кішкентай телефон үшін түсіргім келмейді. Нет, неге? Қазір смарт TV деген бар. Сен мысалы 5-32-ді... Мен сол атысталы адаммын сондай. Бір көңілім жатпады соларға, шын айтам. Сосын, білмеймін, ол жақта жастар істесінші, соларға үлкен площадка ол үшін айтқан. Сәлем Соушылда маған айтқаны режиссерлар, ол жерде бюрократия жоқ. И бюджеттері жақсы. Бюджеттері жақсы емес, өтірік айтпасын. Да? Мен білемін ғой. Не үшін істегім келмеген өзің түсініп отқан шығар. То есть мемлекеттік телеарналарда, оларда бюджет бар. Шамал жоғары. Көп емес, шамал жоғары. Сәлем Соушылға менің нем бар, мен өткенде бір подкаст болады деп еді, шақырыңдар деген, мен любоймен шығам деген негізі. Ал сіз мысалы ақша сұрау үшін қайда барасыз? Каналдарға барамын. Сериалға ма? Иә. Каналдарға барам. Каналдарға бармаймын мен, Динара, мен уже өздер шақырады ғой. Да? Осы жол мен прямо до такой степени обнаглела, что айттым ғой, осыдан кейін тапсырыс бермесеңдер де айтамын мына проблемаларды деп. Шындығын айтқан кезде мен айтамын да, питчингке қатысыңдар, конкурсқа қатысыңдар деп жатады да. Yeah. Ой, там дофига людей, которые хотят снять сериал, сендерге қарап қалған жоқпыз деген сияқты понт қалады біздерді. Yeah. Мен айтамын да, Құдай-ау, енді біз 60-қа келгенше жүрмейді шығармыз сөйтіп конкурстарға. Мен осындай продюсер едім, осындай түсіріп едім деп та, мысалы менің атым Гүлнұрма Масарипова, мен осы сериал түсіру нарығының қарлығашы едім, алғашқыларын бір едім деп отыр, қашан отырамыз деймін да мен. Шетелде де мысалға да, шетелде де өзін, мысалы Apple компаниясы бар, бір жерге бар, өзін доказывать етпейді ғой, мен Apple деп тұрған жоқпын менді. Илон Маск мысалы қарап тұрсаң да, потом Ресейде де мысалға да, қандай нелері бар, үлкен-үлкен продюсерлары бар да,
Олар өздер, олар как качество, не жаңа, знак качества сияқты. Мен сонда қашан мені, Гүлнұр Мамасарипова екенімді мойындау үшін мен 70-ге келуім керек па? Мен 50-ге келдім ғой уже. 80-ге уже. Мен уже 50-ге келемін ғой. Ойлаш, почему өйтеді мысалға ше? Мен неге жаңа Нью-Йорк фильм академияны бітіріп кеп бүйтіп отқан баланың қасында отырым керек, ойла өзің мысалға ше? Жыл сайын мен өзімнің кім екенімді дәлелдеп отырым керек. Ойбай, мен күшті түсіретін едім, отвечаю деп та мысалға. Жұмыстарымды қарасаш. Жұмысым рейтинг берді, просмотр берді. Просмотр бар. Келінжан, 180 миллион просмотр. Ойлаш, 180 миллион просмотр. Хабардың... Сериалдың бәрін. Сериалдың бәрін. А бір серияда? Бір серияда 3 миллион, 2 миллион неменше, мысал. Хабардың YouTube платформасында, ана Салим Сошылға барсақ, білмейм қанша болатынмызда, шындап келі. Салим Сошылдың да түсіне көрмеген ондай просмотр. Мен өткенде акция түтіс қайтып атырым, пацанский истории, біз деген не жасадық деп, сон елдің көзінше сонымен спорластым, келінжан пацанский истории жұрттатқасы бойынша деп. Енді қазақтар мені не подведете, келінжанға барамыз, пацанский истории жұртамыз, әйтпесе мен акция түтіске бірдеме қарыз болдым, өте крупный нәрсе, соған көмектесіңіздер енді. Я люблю тебя. Астыман мінген ахатым ен адушка. Шабамын күмін ашып ен өбішке. Не стоит на свете жить от любви. Азырақ ойна көрінгей маладушка. Гүлнұр, мен сіздің қызыңызды Сараны жас кезінен да? Кішкентай кезінен білемін. Үнемі сіздің сериалдарыңызда басты рөлде сары түседі. Бірақ сериал өз сол. Қайта-қайта. Келінжан. Келінжан ғой сол. Сосын тағы бір сериал болды ғой. Ешқандай сериал болған жоқ. Болды-болды, мен көрдім. Жоқ, ол жалғыз сериал. Ол жылда шығады да, просто солай повезло, понимаешь? Вот кастингті қалай өтті? Идеме. Өтті ғим ол. Идеме, или может енді бұл жер, я, ой, қатты кастинг болды ғой деп отырсам. Өттірігі айтарымын өйтіп отырсам. Негізі қалай болды? Ол бұрын кешью тобында өлең айтып жүрді емес пе, әнші болып жүрді. Содан кешью тобынан кетті, жеке әнші болғысы келіп, сөйтіп жүрген кезде. Ал мен сол кезде өзім жеке продюсер болып, басымен жұмысқа кетіп жүрген кез, ол қызда вообще шаруам болған жоқ. Ана жүрегін түсірдім, қарлығаш ұя салғаннан түсірдім. Енді сериалдар түсіріп жүрмін ғой. Мен сериалдарымда сол қатарлы қыздар түскен, қыздардың барлығы жұлдыз болып, күшті болып, соның бәрін көріп отыр ғой үйде енді. Содан кейін осы келінжан болатын кезде, мен вообще Сараны бұл келінжанға сценарий жазып атқан кездерді ойлаған жоқ, мол болады деп. Мен вообще Сабиркинді пробовать еткен сол кезде. Сон Сарадым ойда жоқ, сөйтіп жүрген кезде жына жыламаған балаға жоқ дегенде, үйде отырып қайбай шығарды. Негесі мен түсірмейсіз? Ана сериалыңызға түсірдіңіз, ана Зирузаны түсіріп атсыз. Енді өз бәрі қатар-қатар қыздар ғой. Мен үйде отырып өзімнің мамамның сериалына түсе алмаймын ба деп сөйтіп қайбай шығарып жіберді үйде. Оны ойланып қалдым. Бұл да өнерде жүрген бала. Сосын Ернарға айттым, Сараны көрейікші деп. Өзім ұялып тұрмын соны істегеніме. Сосын Ернар айтты, жарайды келсін деп. Сосын проба жасап көрдік. Ол қаладан ауылға келген жас келіннің рөлінде ғой. Ана қыздың бұрын киноға түспегені, сосын анау қатты театральна ойнай алмайтыны, барлығы жақсы келіп тұрды негізі рөлге. Шамалы аңқаулығы, да? Соның барлығы, орысша айтқанда, лучше не доиграть, чем переиграть дейді ғой кинода. Вот не переиграттың несі болып тұрды да, ода варианты. Содан кейін Ернар ғайтын, надам бірден шығама деп. Сөйтіп едім, наоборот, хорошо деді, бізге осындай қыз керек. Который киноға да бірінші рет келіп тұр, ауылда да так себе будет вести, ойнамайды дейді, как она есть, солай жүреді деп. Сосын мен каналға келдім, каналдың басшылығының алдына келіп, кәдімгідей ашығынан айттым. Мынау менің қызым, ертең бүкілі жабылады,
өзінің қызын түсіріпті деп. Бірақ енді ол жерде жалғыз өзі емес қой. Бәлембай роль бар. Бәрі главный. Қалай сонда Гүлнұр қорықпайсыз? Мемлекеттік ақшасына? Әй, мемлекеттің ақшасына бәрі өздері түсіп жүр ғой, Динара. Продюсерлердің бәрі өздері мемлекеттің ақшасына түскен ғой, басты рөлдің бәріне. Бұл жерде енді мен қызымды раскручивать етпем деп ойлаған жоқпын. Просто түсіп көрсін, оның да неге түспеске хақысы бар ғой, ол да бір творческий единица ғой жүрген. Сізді ешкім сынаған жоқ па? Сынады, басында сынады. Осы 4-ші сезонда мен Сараның присутствиесін азайттым Келінжанда, көптеген факторларға байланысты. Денсаулығына байланысты, съемканы тоқтатуға болмағандықтан мен оны шамалы азайттым. Ал осы кезге дейін өзінің қызы болғаннан кейін түсірген ғой дегендер осы жолы Сара қайда, Сара қайда, Сара қайда іздеді. Ол бәрібір де өзінің аудиториясын алды. Бәрібір өнерде жүрген бала емес пе? Оның дым таланты болмаса, түрі жаман болса, дым келмей тұрса, мен де ақымақ емеспін ғой, шамалы былай экранға келетін түр болғаннан кейін түсірдім негізі. Сол енді мен Сараның мінезі бар, потому что Сараның мінезі ұжыс қой. Кішкентайынан. Кішкентайынан білесің ғой. Помню хорошо. Басқа қыздарыңызды киноға түсірмейсіз? Маған бір сол Сара жетеді, айналайын. Мынау үлкен қызым менің өзі әубәсті әкесінің жолымен кетті, заңгер болып. Сосын оның ол тіптен гимн айта алмайды, слух жоқ. Менің елім деген нотаға түсе алмайды, сондай бір түрлі бала. Ғайни ше? Ғайни ол бәрі жағынан мықты, слухы да бар, бәрі бір, бірақ ол өзі қызықпайды. Оған дым ол қызық емес. Ол 9-ші класы оқып жүрген кезінде, ол ешқашан Хелли Берри, Мираста оқыған жоқ қой, кәдімгі мектепте оқыды. Сөйтіп жүрген кезде бір ортаға түсіп қалған жаңағы Мираста, Хелли Берриде оқитындар шетелден келген. Бұл бір подружкасының туған күніне барып қалған. Содан сол жерде жаңағы лардың шетелде оқитыны, ағылшынша таза сөйлейтінін көрген ғой. Yeah. Ей, сөйтіп өзіне мақсат қойғанда мен сосын сол жерде барлығы өте бай адамдардың балашағалары болыпты. Сосын сен папаң кім болып істейді, сен мамаң кім болып істейді деп не қылған ғой. Сөйтсе бәрі сөйтіп мақтанып атқан ғой. Сөйтсе кім менің қызыма айтады. Папасы адвокат, мамасы продюсер ғой енді. Былай өмірде ондай олигарх емес біз, төг емес біз. Сонымен отырдым да, у папы не дейді, адвокатская контора, у мамы своя студия, киностудия деп айта салдым дейді. Қалыспас үшін сөйтіп өзі придумала. Содан келгенде маған айтты, мен бүгіннен бастап ағылшын тілін оқып бастайым, потому что ол поверхностьна білген ғой, сөйтіп мен Лондонда оқимын деп. Сонымен күлдім, оқы жарайды деп. Мен ойлаған жоқпын, ол соншалықты намыстанады деп. 2 жылдың ішінде өзі бөлек ағылшын тілін репетитор алып оқыды. Сөйтті да, ол да такой степени оқыды, что бірден айлысты бірінші курсқа тапсырды. Фаундейшн оқыған жоқ. Сонда ғанау нелігі ғой, қатты сол жаққа барғысы келді оның. Шетелде оқығысы келді, тіл үйренгісі келді, сол баяғы сол бір вечеринканың әсері да ода қалып қойған. Мен олардан қай жерім кем, я на то пошло красивее всех деп жынданып келген. Содан бірден Каплан университетіне түсіп кетті бірінші курсқа, 2 жыл Лондонда оқыды, биыл неге Барселонаға ауысты. Мен айтып отырмын, бітіргенше магистратура оқимын дейді, содан кейін Швейцарияға барамын дейді. Мен айтам, бітіргенше бүйтіп Европаны аралап шығатын болдың ғой деп. Сөйтіп мына жақ жылырақ, сосын басқа мемлекеттің мәдениетін көрейін деп биыл 3-ші курс сол неде Аусвальд университет побратим ретінде. Ол қыздың медиа менеджерға оқып жатыр. Менің осы кезге дейін жасаған дүниемді ары қарап басқаша заманауи үлгіде алып кетеді деген үмітім бар, білмеймін енді. Ол больше управленияға жақын. Ал сіз Гүлнұр неше жасқа дейін жұмыс істейсіз? Білмеймін соны. Мен бір 70-ке дейін істейді жаным деп отырмын. Не істейсің бәрібір қалада? Мал жоқ. Шын ғой, бір бәле істеу керек. Ауылға бармайсыз ба? Жоқ, мен ауылға енді шілей барам деп айта алмаймын. Кстати, сіз кинода
Үнемі ауылды сүресіз. Ол сонда сізге... Үнемі деген сол баяқ келінжан ғой. Айтып отырым ғой, келінжан өз 4 жыл қатарынан келатырды. Сондықтан бір, бірақ келін ол сондағы. Арзан ба, әлде халыққа... Арзан емес, дейшту. Сен актерларға қарасаш бірінші. Қалада сен 20 мың, 30 мыңдық актерлармен зыңғып түсіруің мүмкін. Ол жерде ауыл, қала деген нәрсе емес, история. Вообще жалпы келінжанның феноменін мен өзім әлігінге дейін түсінбеймін, шынын айтсам. Неге ол, мынандай понятие барды, ауылдың қазақтары көр, жоқ, ауылдың қазақтары емес. Мен бір күн ол туралы пост салып, Новый Зеландиядан да жадам қазақтар көреді. Олар нағып жүр деймін да ол жақта. Жүр ғой біздің қазақтар әлемде. Сағынып жүр. Сол не іздеп жүр деймін да Новый Зеландияда тұрады екен әйтеуір бір қазақ. Жоқ, енді келінжанды бәрі көреді, сағынып көреді. Білесің ба, мен айтам, неге да, мысалы, кез келген қазақтың, сенің мынау түсіріп отқан балдардың ана қызыңда бәріміздің түбімізде бір ауылдық бар. Ауылда туысқан атамыз бар, әжеміз бар, оның туысқан. Әйтеуір ауылды көргенбіз да. Ауылға барған кезде сіз көрші қолаңды көресіз да, жеңгелерің бар үйінде тұратын. Сіздің көз алдыңызда қандай да бір портреттер бар ғой адамдардың. Келінжанда олар соны көреді. Соны көрген кезде вот біреу айтады, менің ана жеңгем сияқты, менің апам сияқты, менің ауылым сияқты, менің тапшаным сияқты, менің ошағым сияқты. Осылай кете береді. Мен жалпы айтып отырмын жаңа сценарий жазған кезде. Мен барлығын өмірден алам. Мен тіптен диалогтарды өзім айтып көрем. Бүйтіп, мысалы, бізде көп киноларда мынандай дұп-дұрыс әдеби тіл пайдаланады да, құлаққа түрпідей тиеді. Мысалға, бұл, біз олай сөйлемейміз. Сөйлемейміз ғой, мысалы, ғафу етіңіз деп тұрады да, мысалға. Кешіріңіз дейміз, былай тұршы дейміз ғой, мысалға. Шындап келген кездеші. Сондай, енді әрине өте бір жоғары зиялы қауым өкілдері айтуы мүмкін, біз енді олар туралы түсіріп жатқан жоқпыз ғой. Мысалы, ауылдың несі жаңағы магазинде тұрған сатушы, ғафу етіңіз деп сөйлесіп тұрады, өмірде ғафу етіңіз демепті да, ол көтші дейді ғой ол, алсаң ал, алмасын кетар дейді мысалға шы. Соның серединасын табуда, мысалы, енді қатты үйтіп кетпесеңде. Мен енді сценарийді өзіңіз жазасыз, иә? Иә. Менің ойымша, характер, темперамент, сөз. Иә, кез келген әйелдің ішінде, сен мысалға, Динара, тіптен басқа форматтағы адамсың ғой, фигураңда, өміріңде, барлығы да. Бірақ сенің де ішінде бір Айсара отыр. Иә. Ол кез келген әйелдің ішінде отырған персонаж, ол дәл сол Айсара сияқты адам бар деген сөз емес қой өмірде, ол жиынтық образ да, сондай адуынды әйелдер болады ауылда. Мысалы, көп қазір еркектер, әйелдер жазады ғымаған, неде, дайректе, күйеулер Айсара дейді екен да. Өйткен Айсара сияқты жәндәрін шығарады да күйеулерін, қазір тембөліз ақшатап деп анау күйеулерін бейтіп атқан біреу ғой. Сол сияқты жиынтық образ да, ол Айсара жиынтық образ, Балқия жиынтық образ, Асылым жиынтық образ. Бірақ солардың бойында бар қасиет кез келген әйелдің бойында бар. Біз бір күні Айсара болуымыз мүмкін, екінші күні Балқия болып сүмірейіп отыруымыз мүмкін, үшінші күні Асылым құсап бетіп қалуымыз мүмкін. Сол сияқты да ол кино анандай ғой, әргім өзін көретті, сондықты жалпы Айсараның несін осы Дариға Бадықова екеміз, баяғыда «Тракторшын махаббат» деген сериал болған, сонда екі сауыншын ойнағанбыз. Ол кезде вообще жап-жас актриса, мені Асқар Ұзабаев оңбаған подстава жасап, ана бір актриса келмей қалды, давай тұра ғой деп, мен сол киноға кіргіз жіберген ғой, мен вообще шаруам жоқ. Сон бірінші неге барған кезімізде... Кинодебют. Кинодебютім. Сонда ана Бадықова бүйтіп айтқан, ол театральны бітірген, сосын Атабаевтың курсында, сосын сол Ақсарай театрында жұмыс істеген, бүйткен бір актриса екен. Ол кезде өзінше, хотя никто ее не знал тогда. Сонымен мен ана жерде білгенше ойнап атырмын ғой, сосын бірге бояйтын болды грим. Гримда мен былай отырмын, ол теріс қарап отыр. И ана ар жағында отқан актрисаларға айтып отыр. Біздің қазақ киносы никогда өспейді. Өйткені осы продюсерлер өздері ойнайды, дым ойнай алмаса да, деп айтып отыр. Енді ана жып прайменя жа. Мә, мен бейтін қайнап отырмышы ішімнен. Сосын Асқарға барып айттым, режиссерға, Ұзабаевқа. Сен ана актрисаң сүйтіп отыр ғой, мен ойнамаймын. Мен вообще ойнағым келіп тұрған жоқ, неге мен сөз естуім керек деп. Сөйтіп едім, ол да мені біледі ғой. Гүлнұрка, парви ее деді. Содан, соған алданып, мен де сол кезде немін ғой, бір түрлі адаммын ғой. Хорошо деп барып сол ойнап тастағанмын ғой. Содан
Содан кейін ол екеуміз как будто өмірде, там мы сестер же играем. Кармические сестры стали. Кармические. Содан бір күні ол келді да, маған офисқа келіп айтты. Күліпше, мам, роль жазыңызшы. Мен тұрақтышын махаббатынан кейін, менде сонда бір яркий роль болған жоқ. Сіздің сериалдарыңызға түскім келеді деп. Өзі сөйтіп айтқан. Сосын мен айтқам, ол кезде мен драма түсіріп жүргем. Сосын мен айтқан, Дарияға, білмеймін, сен драмадан көре алмаймын. Все равно сен драма ойнасаң, сен ол жерде ойнайсың. Саған сенбейді-ау деп ше, комедия болса көрейін деп. И сол келінжанда Айсаран мен прям под нее жаздым изначально. Супер. Ну, не супер получается. Айсараның ролін, мысалы, Дариғаға шақтап жаздым. Мен өйткен оны білем ғой, тұрақтышын махаббатын. Ол, получается, где она раньше снялась? У Нурлана Қоянбаева или у вас? У Нурлана Қоянбаева снялась. А, ну у Нурлана Қоянбаева тоже у нее яркая роль. Яркая, но у нее там, знаешь, анандай ғой, ол жерде Нурлан өз звезда ғой. Иә. Сондықтан да. А сізде келінжанда Айсара өз звезда, иә. Гүлнұр, разница үлкен. Кармические сестры дедіңіз ғой, иә. Білмеймін мен, сөйтіп сондай бір айтады ғой. Сіз Баянмен, мысалы, сіз мені таныстырдыңыз. Құдай, осы вопрос неше жыл болды. Иә. Ол рас, 2003-ші или 2002-ші жылы. 2003-ші жыл, Айару туылғанда. Вот, 2003-ші жыл, Гүлнұр мені шақырды да, айтты, Баян қыз туды, жүр роддомға барамыз деп. Мен манта апарып беруім керек болды, бұның машинасы болды шынын айтқанда. Біз сіз манта алып, машинамен бардық, мен сіз роддомға Баян, Баян деп айқайлап. Еще Баян сұрайды Гүлнұрдан, мына қыз кім деп. Иә, мына қыз кім. Я новенькая. Мен айтпаймын ғой, бұл Динара деген қыз деп түсіндіріп айтып жатырмын. Иә, сонда сіз маған Южная столица телеарнасында сондай күшті қолдау бердіңіз, поддержка бердіңіз, өйткені мен күнде жылайтынмын. Күнде менің врагтарым, недоброжелатели, то суфлерімді өшіріп тастайды, то еще бірдеме жасайды. Но самое главное, Баянмен сіз мені таныстырдыңыз и біз, ну, сіз дос болдыңыз, да? Иә. Yeah. Кармические сестры болдыңыз. Yeah. Бірақ әліге дейін сұрақ. Баянды сақынасыз ба? Маса, не деген сұрақ. Өте неожиданный сұрақ десем. Жан құрбыңыз болды ғой. Иә. Жалпы мен сенен бастағым келіп тұр, әңгіме жаңа Динараның жалпы телевидениеге келгенін көпшілік білмейді шығар. Динара келген кезде өзі кішкентай ғана шынашақтай қыз, амбициясы ужас енді. Біз ол кезде кәдімгі бейіт отқан журналистеріміз, Құдайға шүкір болып. Содан бүйтіп келді, бұл ойлады енді барлығы бүйтіп құшағын жайып отыр екен деп. Yeah. Ешкім құшағын жайып отқан жоқ, тем более орыс редакциясында бұл. Бірақ мен сыртынан қарап ойлайтын, мә, мына қыз деген сондай бір елгезек қыз екен деп. Содан эфирге отыратын болды. Эфирге отыратын болды, содан қырғын қайбай болды. Бұлар енді мына жақта мен ол кезде главный редактормын, генеральный директордың кабинетінде Динараны эфирге шығару шығармау туралы үлкен дебат болды. Содан нетіп жатты да, болмайды деген сияқты. Сон ол жерде енді білмеймін, ондай қазір вообще ондай вопрос айтуға болмайды, есінше кешіп тастайсың да. Ол кезде ана орыстардың заманы еді ғой. Солардан аз айлық алатынбыз, солар әйтеуір құдай еді. Сон бұл қазақ болғаннан кейін бәрі сол мен жыным ұстап, неге қазақ қыз жүргізсін деп қайбай шыққам сол жерде, отырсын эфирге деп. Содан әйтеуір Динараны эфирге шығаратын болдық. Сон жүгіріп жүрген ары бері қарасам, бір үстіне кофта киіп, мына жер мынандай ашық, мынандай үлкен дыркасы бар кәдімгідей. Yeah. Мынандай да жоқ, прям бүйтіп тұрған, көрініп тұрған. Ол заманда қазір қалай десем. Қазір бәрі жақсы. Ол заманда он көрсететін дедім жоқ, бірақ мына жер мынандай үлкен бір дыркасы бар. Қара кофта киіп апты. Сосын жүгіріп жүрді да, сосын мен бүйтіп қарап, мә, мына қыз мына кофтамен шығайын деп жүр ма деп. Я помню, сол кезде бір орыс қыз пусть выходит деп неған. Сосын мен жүгіріп барып пиджак кисін сыртынан деп жатырмын ғой енді. Не, сол жол сен пиджаксыз шықтың, иә? Иә. Пиджаксыз шықтың. Уверена, мен шықтым сол эфирге. Мына жер ашық кенше эфирге шықты. Содан бірдеңе бүлдірді эфирде, да, по-моему. Жоқ, телефон соқты біреу. Сондай бірдеңе болды. Неге осындай осындай киіммен шықты деп. Қазір вообще ол күшті болушы еді. Өйткені хайп деген заман жоқ қой ол кезде. Қазір это был бы вообще просто ойдан ойлап табатын техника еді ғой негізі.
Содан ертеңіне келсем, әйтеуір қырғын қайбай болып отыр екен, Динара эфирден алып тастау туралы. Содан әйтеуір, бұл уже жылап кетейін деп отыр екен, заттарын бәрін жинап. Содан сол екі ортада мен жүгіріп барып, бастыққа айғайлап, әйтеуір, помню, неге үйтесіңдер бір рет қана, дұрыстап айтпайсыңдар ма, түсіндірмейсіңдер, шықса не болыпты, неге бәріміз пиджакпен шығуымыз керек? Мен өзім сол кезде эфир жүргіземе, сөйтіп айғайласып жүріп, содан шығып, машинасында отыр екен Динара, сол кезде Динараға барып айтты, жылап, мен айтқам, осыдан жылап кететін болсаң, мен вообще сені, сен дым сонда қорқақ, қолынан түк келмейтін адам екенсің деп менің немде қаласын. Сен неге үйтесің? Неге қорқасың олардан деймін да? Жер біздікі, ел біздікі, отырда жүргіз деп. Сөйтіп әйтеуір не қылғам? Ұрсып-ұрсып әйтеуір отговорила, қал деп. Сол бойынша қалды ғой. Жүрмін, дәсіқ бор жүрсің. Шқайда кетпей. Иә, жалпы Динара бұл газет істеп көрді. Дәші тынбайтын адам еді ғой. Ужас тынбайтын. Мен әлі күнге дейін айтам, өткенде блокнот жаз деп аттың ғой. Содан блокнот арнадым ғой менде. Содан қарасам, мен анау блокнотты басын бірінші бетті әдемі жазатын, одан кейін шимайланып кетеді екен да. Өзім өмірім сондай ғой, хаотичный. Динарада бәрі по полочкам. Негізі көп адамдар үйрену керек та сенен. Сол кезде қалғаның дұрыс болған ғой, зато сен қандай мектептен өттің да, бәрін жақсы көрдік. Динараның вообще басқа түрлері бар, суреттер бар бұл дейсің. Прям сайттарға сатуға болатын суреттер бар. Компромат. Обращайтесь, десем. Баян туралы. Иә. Динара, осы мен жақында 7 жыл болыпты мен Шайын продакшыннан кеткеніме. 7 жыл болыпты. Осы желтоқсан айында да. Сол 7 жылдың ішінде біз көріспей кеткен жоқпыз. Біз көрістік. Тіптен әңгімелескен кездеріміз де болды да. Ақылдасқан кездеріміз де болды. Бірақ сонда да болса біздің арамызда сол достық болмай қалды. Достық болмағаннан кейін адам жылдар өте тіптен ортақ ештеңе қалмай қалады екен. Өйткені біз бірге жұмыс істемейміз, дос емеспіз. Сонымен бүйтіп арамыз алшақтап кетеді ғой. Бірақ мен жаңа интервью кезінде де айтыватым да, баянмен деп. Менің өмірімде баянның үлкен орны бар. Мен оны жоққа шығара алмаймын, мен оны сызып тастай алмаймын, мен одан бас тарта алмаймын да. Солай болды сол кезде. Мен өзімді осы ситуацияның құрбаны деп да айта алмаймын. Мен де ол да, екеміз де 50-50. Мен оны ылғи да айтамын. Тимур Балуға интервью бергенде де айттым. Меған қаншалықты ауыр қиын болса, оған да дәл соншалықты ауыр қиын болды деп ойлаймын. Бұл жерде біреуді жеп тастады, біреуді не тастады деген сөз емес. Біз екеуміз екі бөлек тұлғамыз, екеуміз де екі бөлек жұмыс істей алатынымызды, екі бөлек өмір сүре алатынымызды дәлелдеп тастадық та осы жылдарда. Біреусіз біреу өліп қалған жоқ. Сондықтан біреудің арқасында біреу деген әңгіме бұл жерде өзінің маңызын жойды. Сондықтан да мен баяннан көп нәрсе үйрендім. Жаңа журналистикадан неге кетіп қалдың дедің ғой, мен кезекті рет каналға басқа басшылық келген кезде сіз орныңызды босатыңыз, сіздің орныңызға басқа адам болады, сіз журналист болып қалыңыз, немесе жұмыстан кетіңіз деген сияқты осындай ситуацияларға қайта-қайта тап бола бердім да, сосын мен ойладым, неге мен осылай жүре беруім керек, мен қаласа жұмыс қалады, қаламаса жұмыстан шығарып жібереді екен. Мен деген жанымды беріп жұмыс істедім ғой қарап тұрған кезде. Сол кезде менен телевидениеге келмеймін дедім. Мен сол кезде, мені сол ситуацияда құтқарып қалған баян болды. Ол кезде Кешудің продюсері еді, Шайын магазин деген журнал ашқан. Сізді өзіңізге шақырды, иә? Сөйтіп маған айтты, мені шақырып айтты, осындай глянцевый журнал бар, Шайын магазин, соған типа соған бастығы боласың, мен қайда, глянец қайда ойла ол кезде. Ойбай деп қалдым, қой деп, сосын Гүлнұрка, ты все можешь деп. Содан мен соны істедім ғой қарап тұрған кезде. Мә, мен деген небір крутой фотографтар, мен қырғын Мейрамбек гольф ойнап, макияждар жасап. Ой, оған дейінгі история. Ол кезде кәдімгі орыс тілді. Үндемесеш, өзім бір ауыз орысша білмеймін. Я помню, сіз маған облошканы саттыңыз ғой. Иә, мен саттым ба саған? Мә, мен деген жылқам бар ғой негізі ше. Маған звондап, Динара, ты не хочешь на облошку журнала? Сол кезде мен әрине хочу деп. Давай, 5000 долларов, я обложка твоя. Сондай замандарда өткен. Ой, мә, я уже не помню, я так. Нурка, ну, в общем, вы сделали тогда правильный выбор.
Сол кезде кеттік қой, сол глянцевый журналда жүрдік. Одан кейін біз анау екі жылдыз ең бірінші аутсорсинг компания болды қой. Сол кезде Динара адамда да. Сол кезде соған барып жұмыс істеп, одан біз түсіндік, что біз оказ сами можем так делать деген сияқты. Тут же. А что так можно было? А что так можно было дегендей. Потому что основной жұмысты өзіміз жасадық. Сосын ойладық, нафиг надо деп. Содан кәдімгі жиналып ап, офис алып, жұмыс істеп кеттік қой, содан саз әлемі болды да, ғашық жүрек сериал. Қанша жыл жұмыс істедіңіз? 8 жыл. Иә, шынын айтқан кезде бұл жерде лукавить етудің дымына қажеті жоқ. Мен өзім жақында ойландым, мен бағым Баянның сіңлісі, бағыма жаздым, бағым маған Баян номерін жіберші деп. Сөйтедім, сондай бір пауза болып қалды да, сосын енді Баянның номері жоқ деп айта алмайды ғой енді. Иә. Сонымен мен түсініп қалдым да, оның түсінбей тұрған, сосын жаздым. Маған номерін жіберші дедім, мен өзім сөйлескім келеді. Уақыт келген сияқты. Біз бөлісе алмаған, біз келісе алмаған нәрселердің бәрі маңызын жойып тастады. Біз дос болмауымыз мүмкін, бірақ біз ең болмағанда бір ортада жүрміз ғой, бір-бірімізге сәлем қалың қалай деп 5-10 минут отырып кофе ішу керек шығармыз бұдан былай. Кімнің қашан өліп қалатынын бір Құдай біледі ғой. Қазір қарап тұрсаң, өзіміздің замандастарымыз бір күнде кетіп қалып жатыр да. Соншалықты бөлісе алмайтында бір-біріміздің әкемізді өлтірген жоқпыз ғой деп ойладым да, телефонын алып алдым. Содан бағым айтты, біз қазір Турцияда демалып жатырмыз деп, сосын жарайды дедім да қойдым. Содан мен жаңағы келінжан монтажы болып атты, соңғы неделя болып атты, міне деп жүріп, енді звондайын десем, ол тағы да Аидадан көріп қалам, тағы Турцияда жүр екен. Енді Турциядан келеді шығар, құрсын, звондаймын деп жүрмін өзім реалына. Мен өзім кофеге шақырайын. Мен кофеге шақырсаң шақырш, неғып жүрсіңдер 7 жылдан бері бәрің жабылып. Жақсы, бұл сұхбаттан кейін мен обязательно шақырамын. Өмірдің өзі шырмауық сияқты ғой. Мен сені таныдым да, сен мені таныдың, мен сені Баянмен мысалға таныстырдым. Одан ары қарап Аида бар. Сол сияқты біз бүйтіп көп адамдармен бүйтіп қабысып кеттік қой, қарап тұрған кезде. Өмір заңдылығы орта бір ғой. Орта бір, иә. Гүлнұрка, сізге үлкен рахмет сұхбат үшін, сондай шынайы сұхбат үшін. Вы молодец. Вы просто растете. И несмотря на то, что там үлкен даже қаражат та жоқ, да, үлкен ақша да жоқ, вы просто делаете дело, которое... Қазір сол қаражат келейін деп отыр ғой. Да, но вот я хочу сказать, что вы делали большое дело, ну, не из-за денег, а потому что вам нравится. Енді, достар, давайте ақша табайық. Мұнымаса Ипованы қолдайық, киноға барайық, келінжанды көрейік, кассаны жасайық. Үйткені бір-бірімізге поддержка жасамасақ, онда кім бізге қолдау жасайды. Гүлнұр, рахмет.